персонал дейміз ғой. Солардың әлеуметтік жағдайы қарастырылған ба? Барлығын қосқанда 90 адамдай жұмыс көрсетіліп жатыр. Және үкімет тарапынан да көптеген шаралар жасалып жатыр. Мына медицина қызметкерлерге арнайы жататын орны бар, үш уақыт тамақтары және сол барып арбер қатынайтын көліктеріне шейін мына үкімет тарапы. Ал жалақы мәселесіне келсек қалай болады? Жалақы мәселесі енді ғана ашылдық, біз енді ғана ашылдық, енді төлейтініне біз сенеміз.